Мен Ералиева Динара Жарылқапқызы, қазақ тілі мен әдебиеті әдістемелік бірлестік жетекшісі. 25 қазан Республика күніне орай ұйымдастырылған «Жаса, жасай бер, қазағым менің» челленджін мектебіміздің директоры Сарыбасов Асылбек Асанұлынан қабыл алдым. Бірлік, татулық, ынтымақ. Қазақ халқы осы үш ұғымның мағынасын жақсы біледі. Қазақстан Республикасы жүздеген ұл мен ұлыстың басын біріктіріп, ынтымағын жалғастырып отырған ұлы мемлекет. Әнұранын, елін, туған жерін сүйетін, елінің өткені мен бүгінін, тарихын тебірене де терең оқып, тарихтың зерделі де шежірелі беттеріне үңілген болашақ ұрпақ осындай ұлы мереке, Республика күнін мәңгілік тойлай берсін дегім келеді. Мереке баршаңызға құтты болсын! Осы челленджді ағылшын тілі мен орыс тілі әдістемелік бірлестік жетекшілері Тағаева Жақсыгүл мен Майлыбаева Қарлығашқа жолдаймын.